тандыруу адисине ауыскан себебинин бирөөдө сол болду. Анау неке жана отбасы эмканасында жүргөн кезде эркек бедеулүгүн мен күнүгө көрүп жүрдүм. Эркек бедеулүгүнө маселеге байланыштуу сол кезде донорлук эркектин донорлук органын колдонууга туура келди. Ал энди типтен мисалы кээбир айыл эркектерде али де урук боюнда болот, мисалы сыртка чыкпаган менен бирдей экили мисалы өзүнүн агзасында жумурткасында урук болуу мүмкүн. Ал энди сону алып дүйнөгө баланы алып келүү, дүйнөгө бала урпактандыруу сол эркекти казыркы биз жасап аткан технологиялардын мүмкүндүгүндө сол тек гана сонун мүмкүндүгү гана жететин. Ал биздин жасап аткан ул кездеги 25 жыл мурунку адис ол тек гана донорлук урукту алып бирөөгө салуу. Маган сол маселе унамайтын, өйткени көптөгөн мен трагедияны көрдүм. Ер адам канча дегенмен алгачкыда уруксат берсе айелине, бир аздан кийин ал бала дүйнөгө келгенден кийин оган көз карасы өзгөрүп жатты көбүнесе. Бөтөнүсүп типтен айелин сокко жыгып иштеги баланы өлгөн жагдайлар болду. Сонун баарына мен шоошуп адам иретинде де маман иретинде де изденис жасап осы денеден тыш уруктандырууду алып келген себебинин бирөө сол. Өйткени денеден тыш уруктандыруу адисинин аркасында эркектин уругу өтө аз жагдайда, сапасы өтө төмөн жагдайда, типтен уругу жок болуп денесинен операциялык жол менен алып сол эр адамдарды аке атандырып жатырбыз мисалы осы технологиянын аркасында. Ал мурун ал мүмкүн эместин. Сондуктан донорлук урукка келген кезде мен өзүм да каршымын. Мисалы түрк мемлекети эркекте урук жок болсо, типтен урук жок болсо, онда тек гана баурунан гана алууга болот, тууган баурунан гана. Башка бир ул немесе улуттан немесе сол улуттун башка өкүлүнөн алууга уруксат жок. Мен да сондай ойдомун, өйткени биз тек гана жаңагы казыр бала жасап берүүдү ойломообуз керек. Болашак ол баланын тагдыры не болот? Биз сол гана араласып отурбуз. Эртең ул балага ул аке бола ма? Осы жаңа жасап аткан адистин аркасында донорлук уруктун аркасында жаңа мүмкүндүгүн колдонган кезде эртеңки баланын сол тагдыры көз жасы эркектин аны балам экен ау деп кабылдамауы, бөтөнсүүү анын баары бизди ойлондуруу керек маман ретинде. Әрине, енді бәрін алдын ала болжап қою өте қиын ғой. Бәрін жорамалдап қою бұл жерде тек қана бәлкім медицина сіздің саланың жауапкершілігі емес те шығар, тек қана бұл жалпы қоғамдағы мынау түсінік, көзқарас, насихат, осы мәселені түсіндіру, дұрыс бір көзқарас қалыптастыру тұрғысынан. Менің сұрайын дегенім осы салада жаңағы бедеулік мәселесі еркектердің һәм әйелдердің болсын. Қазақстанда ең бір меніңше ушығып жыл сайын бір күрделеніп келе жатқан мәселелердің бірі. Негізгі себептері қандай деп ойлайсыз? Біріншісі мынау, екіншісі мынау деп тізіп бере аласыз ба? Тізіп бере аламыз, өйткені қазір ол тек қана Қазақстанда емес, дүние жүзінде болып жатқан үрдіс. Дүние жүзінде біз араласып жүрген барлық мемлекеттер, солардың мамандарының айтатыны бір нәрсе, жылдан жылға бұл мәселе күрделеніп келатыр. Өйткені мысалы тіптен салыстырып көрсем, осыдан 25 жыл бұрынғы еркектің ұрығының сапасы менен қазіргіні салыстырсам, ол жер мен көктей. 25 жылдың өзінде сапасы 2-3 есе төмендеп кеткен ер адам. Біріншіден ол экологияда. Өйткені біздің өмір сүру салтымыздың өзі табиғи емес. Біз табиғи жағдайда тұрмаймыз қазір. Сондықтан ол бірінші мәселе. Екінші мәселе қабыну процестері. Оған жаңағы өзіміздің денсаулығымызға қарамауымыз, суық тигізуіміз және де мынау инфекциялар, неше түрлі жұқпалы аурулар бір-бірінен қазір жеңіл жүріс деген өте жиі кездесетін мәселе. Сол себепті жаңағы әйелдің жатыр түтікшелері бітеліп қалады, еркектің ұрық жүретін жолдары бітеліп бедеулікке ұшырап жатқан үлкен бір мәселе сол. Сондықтан осы факторларды алсаңыз, экологиялық факторлар, адамның өмір сүру салты өзгеруі және де жаңағы жүрісіне байланысты, өмір сүру салтына байланысты қабыну процестер осы негізгі факторлар осы. Бұған дейін өзіңіз талай рет айттыңыз сұхбаттарыңызда, мақалаларыңызда. Сол себептердің бірі бұл мынау әйел адамдардың арасында әсіресе бұл мынау түсік проблемасы. Иә.
Жалпы бұл проблема қайта тек қана Қазақстанға тән емес, бүкіл әлемде талқыланып жүрген, көптеген дау туғызып жүрген дүние. Бірқатар мемлекеттерде, оның ішінде тек қана мұсылман мемлекеттері емес, Еуропа мемлекеттері бар, менің білуімше, мысалы Грецияда жалпы түсік жасауға заң негізінде тыйым салынған. Қазақстанда осындай шараны ұсынып жүрген азаматтар аз емес. Сіздің осы мәселеге көзқарасыңыз? Негізі бұл мәселені көтеріп жатқан меніңше дұрыс, өйткені біз өте жеңіл қараймыз түсік мәселесіне. Жылына Қазақстанда 100 мыңға жуық аборт жасанды түсік жасалады екен. Бізге келетін пациенттердің ішінде 70-80% түсік жасатқандар, қолдап өзінің баласын өз алғандар. Кезінде одан оңай құтылған, ал енді қазір бедеулік мәселесімен жаңа қабыну процестерінен, одан кейін жаңа аборттан кейін организм стресті болады, гормондық стресс, сол себепті болашақта жаңа миома аурулары, неше түрлі сыға аурулары жаңағы осы бедеулік мәселесіне әкеліп жатыр. Енді жалпы біздің өзіміздің санамыздың өсу керек. Осындай ағарту жұмыстары жүргізіліп, біздің халқымыздың жалпы біздің қазақтың арасында түсік көп, жасанды түсік жасайтындар. Екі қабат болса болды, жүгіріп барып, оп-оңай бізде қазір кез келген жерде қол жетімді аборт жасау. Ал мысалы Израиль мемлекетінде аборт жасайтын болсаңыз, ол міндетті түрде комиссия қарайды оны. Үш адам, ең кемінде үш маман қосылып, бұл ертеңгі күні неге алып баратынын түсіндіріп, одан кейін не себепті бара жатыр. Оған бір дәлелді, бір шынменде бір қиын бір жағдай болып тұр ма, бір әлеуметтік мүмкін бір басқа бір шешімдер бар шығар. Мүмкін сол комиссиядан өткен кезде әйел айнуы мүмкін ол ойдан мысал. Сондықтан бізде мына 12 аптаға шейін түсік жасау өте жеңіл. Жасанды түсік жасау. Сондықтан меніңше оны қаталдандыру керек. Тағы бір өте маңызды мәселе, әсіресе жас өспірімдердің, мынау жеткіншектердің осы мәселелерге бір жауапкершілікпен қарауы, олардың осы мәселеде сауатты болуы. Осы тұрғыда соңғы жылдары біздің Қазақстандағы орта мектептерде осы сала бойынша жаңа бір бастамалар көтеріліп жатыр. Айталық, жынысаралық қатынастар, осы мәселеге ұл мен қыздардың, және дәл осы жағдайға келгенде ата-аналар кішкене екке бөліп жарылып отыр. Біреуі қолдап шығады, я керек дегенде екіншісі бұның қажетіне, балалар мүмкін басқа жаққа салынып кете ме деген ойлар. Жалпы осы жайында не дерсіз? Енді жасөспірімнің арасында аборт мәселесі ол үлкен мәселе қазір. Жалпы қарап отырсаңыз, қазіргі кезде бүкіл ақпараттық құралдар, теледидар өзі, қарап отырсаңыз, журналдар барлығы осы мәселені жиі көрсетеді. Мысалы, эротика, тіптен порнография, соның бәрін. Соған әрине жас баланың психикасы ауытқып тұратын кез ғой, енді әлі толық кәмелет жетпеген балаларда соған артық қызығушылық болып, біз қанша жаңағы тыйым салсақ та соған қарай әуестену, оны тоқтату мүмкін емес болып бара жатыр қазіргі кезде. Бірақ ол бәрібір ата-аналар осы мәселе тұрғыдан бәрібір әңгіме етіп үйінде отбасында айтылып отыру керек. Өйткені ол неғұрлым біз үндемеген сайын оның бәрібір күнделікті біз жоқ кезде жұмысқа кеткен кезде біздің балаларымыз тәрбиелеп жатқан теледидар. Сондықтан тіптен қазір қарап отырсаңыз, мен жаным ауырады, мына музыкалық каналдарды қарасаңыз, видеоклип дейміз ғой, клиптің бар, соның жаңағы насихаттау. Сол